Ялтусылар ойышмағы үшін башлауына 17 елдан ашу уақыт. Илді иғлан етілген мәдениет елінді, ойышманың недай тұрмыш мен ешәуін білі өсін, біз хүйд ұтталары мен олардың бір елісінде осыраштық. Вақты хән ядусылар, еңіл бұлмаған осырда ижат итәргә мәжбүр. Проблемалар итәбінді ешләр тарафынан китапқа иқтибар кәмілі, китаптарды тарату мәсәләһе, һәм дә башқа күп һораулар. Яшлар интернет арқасында ғана көп еру түгіл, яшлар оқшарлар үшлерін сөйгірлер. Китап жазу бүгін бұл дұрсын айтқанды фақирлерінің көбілі. Китап жазып, байып болмай. Оны көрі яшлар, ғымдан біздің әлі заман, бір қоғыр заманда яшлар китапқа қорапта қолықының мұнай сәбәті бүтінлік түбәр түшкен заманда. Оқу әс, бұл қолықының мұна түгін, дәулетінің мүлесебәті түгін түшкен заманда, әдәбиетке қырыда. Мұна бұл иғлан еттілер мәдәниет елі деп, Рәсәй бойынша иғлан еттілер. Оны иғлан етінің не пайдасы бар, әгер де нендер реалі ярдан көрсетілмейкен мәдәниетке. Әдәбиет мәдәниетінің зор бір үлішін алып тұра. Әшіл бағытта әдәбиет келәһе буындар өсін хақланасақ мирас. Үкінізге қаршы елдә барлыққа келген иқтисади шарттар әдәбиет дүниясына кире йоғынты яһай. Мына әле біздің бик күп Россияда бик күп нәшриятлар юққа шықты, дәүләт нәшриятлары юққа шықты. Шәхси нәшриятлар қоғарды иде не болды, күмбәләр қолқып шықтылар. Біздің Башқұртстанда қуанышқа қаршы бір нәшриет бар, дәулет нәшриеті. Зейнәп Бейшова есімінде китап, китап нәшриеті. Ләкин оның да хәлі елдан ел нашырай бата бара. Чөнки дәулет тарапынан финансау аны елдан ел қысқар бата бара. Проблемалардың тағыла біріғі ол бастырылмаған китаптар. Олар 5-7 елдар бойына үт сиратын күті. Шуға көбігінсе ядуслар, мүлкінлік болған сақта үт көсі мінен, үт оқсағына орындағы типографияла іштәрін бастыра. Әдейм алғанда китап оқысыға барып еті алдынан бір несе басқы сиерлі күті. Китап сығару әлбетті еңіл түгіл енді ол. Ол тіген еден китап сығарудың ауырлығы финанстан ғана ала түгіл. Ол автор китап сығару үшін бік көп ішлерге тиіш. Но бізді автор өзінің қолядмағын әдірлейді китапқа. Мұнда бізге көрәте бетінде, сонан сексе ұлтырашында текшіре біз бұл қолядмағын. Текшіргәс, сексе ала нендей оңа тәқтимдер бар, нендей неге өзлерінің етішілдіктерін көрсетіп, әйтәбіз. Шоан ол қолядмағын яңынан ұшы әйтілген тәқтимдер бойынса, яңынан қарапсыға, яңынан ішкерте, шоан екінсіге біттаған қарайбыз да тәқтимдер әбіз енді. Бідің Ялыстар ұйышмағы филиал түгіл, дейдің Союздан филиал түгіл, шоңа көрі бізге рекомендау әйттілер енді Союздан мұна қолядмағыды өдегіде қарағызда, шоан хұн Сәртамақ Ялыстар ұйышмағына бірәкі де олар сексе ұлтырышында қарайдар. Сонан яқшы баға бұл дейіне, ыңғай баға, олар рекомендация яғды берелер. Шул рекомендацияна біз Союзға авторды алып барабыз енді. Союзда қарайлар да, Союздан нәшіретке, китап нәшіретіне беріге рұқсаттылар бұл қолядманы. Онда қабыл етелер де, сонда сиратта ятайынды. Шулай да бір қаршылықтарға қарамай, Көміртау қалаһы ядуслар ойышмағы ижат етуін дауам етә. Елдан ел яңы әфәрләр дүния күрә. Өткен 2013 елді мен әйтер едім, біздің ядуслар ойышмағы коллективі үшін оңшылығына болды. 6 китап шығарды біздің автордар. Оларды әйтіп кетерге мүмкін. Әкберіп Закир Насиров шығарды повесть «Почтальон Малай» деген қалың ғана китап. Сонан неде Масякутова Татьяна шығарды рус тілінде, ада ол «И помнит
«Мир спасенный» деген рус тілінде китап шығарды. Ол ғошта қатнашушылар турасында, анда ғоштан қайта алмағандарында индірілген онда. Әлігі күнде итендері турасында да қалың ғана әйбәт кенә китап, яқшы ғана. Сонан Михаил Шаров деген шағыр шығарды «Перекрёсткілар» деген «Перекрёстки» ол шығырдар китабы. Сонан Людмила Викторовна Шепик шығырдар китабы ол балалар бақсағында шылай, тәуі китабы оның балалар үсін ядылғайны. Мұнығы ұлылар һәм орта іштегі шылар үсін ядылған «Ата йорты» деген китап шығырды. Сонан мен әттім де Алексей Уваров сваш тілінде шығарды. «Тамыр» деген китап аның сваш тілінде шығарды. Істәрі тамақта. Ну, мен шығарды менде «Ердар» китабы. Бұл өліміздің орындағы композитордар ядыған. Үс композитор Евдат Усманов, Вернер Семенов, Елнұр Тойгелдин. Солардың өдеріне ноталарды барында Евдат Усманов ядынды. Сөнкі ноталарымнан бар кішілі ішілей алмай, ол профессионалларына ішілейлер. Евдат енді ол профессионал музыкант, ноталарымнан ішіт әвілі, ол бүтін ноталарды ол яды. Менің өдерге онда 40 ер ядылған бұл кітапта. Бір ол ижат еміштәрі менен ядылсылар таныштырып та өтті. Қарғылдары үдендерге түшіп, алықтарға ағыр юл алды, ярғу ағымдарды дейіп ятқан, қалым бұддар шартлап құл қалды. Еркілікке сыққан елғалар да, ярдарынан ташып ақтылар, нұр оңышқа қуат беріп, ғудар, туғайдарға ейіліп яттылар. Сөпсардарды ағын ғуға хілкіп, яңы яшын елен кейдейір, бәпкә өлән үткән юлыбызға маяқ болып гүлдәр тіділер. Яңы ерін тұрғай арғып ерлап, тек бір азға ғына тын қалды, ер тұданын еуіп, ләйсән өтті, бар табағып еркін тын алды. Яңы күнді башлап қояш сықты, яқты нұрдар жібіп, яңыр ол, заманымдың сафлық елі ете, үңілімді тұям яңыр ол. 2013 жылда Кенеғали Абдуллиндің «Дүния көрген ердар» ентігі тәуге, ғынымен оның тектелеген әтердәрі бақтарылып сығарылған. Кенеғали Абдуллин ұқосыларға ердар авторы боларақ білдәлі. Менің шығырият енді. Темағы менің шығырыятта түрлі ақылы ол. Онда табиғат тә бар. Мұхабет де бар, мұхабет әдінде ол шығырият еліктір, мұхабет тұрағында ядымаған шағыр еліктір. Ну, менің көбірек ұлылар үшін лирик шығырлар, сон мені туған яқ, табиғат, сондай темалар. Ауыл құжалығы темаларына ядамында мен, сөнтке мен өзімнің профессиям бойынса мен агроном. Сондай темалар. Барығы ядылсылар ойышмағы ұтыдыға яқын ағызанан тұра. Олар әудім іш алып бара. Яңы әтәрдәрі менен китап көйісілерді қыландырып тұра. Көңіл рухи байлысы ғана бар. Біз оны дәрістер ұсынлапта ұққамай, қайырлы болуын әдебиетті яратмай, ұққамай, шығырятты бүтінлей көдалына келтірмей деп әйтірген. Кәрекмей олар арағында ұққылған күшілер бар. Аңлағандары бар, бұны шығырды алып, ұсынлапта ек, шығыр ұқырға яратмайым дейді қайы бір студенттар. Оларға алып, ұқып көрсетіп, оның идеяын, істәлігін асып берген, оның шол теклі матурлығын олар көз алдына келтірелер, һәм ұсынлапта шығырият керек деген фікірге келелер дүйім. Тек олардың сапқына ұқыу, екі, шол әдәби культураға ек, оны бәлекейден тәрбиелерді керектір деп ойлаймын. Әтестерге тауыш беріп, түнден таңды ояттым, ялан аяқ тұман кидіп, көңілге ысық яптым. Менің көңіл таңғы ысық, тап гәрсәрдей керебінен, саф хистерден тұлышқанға түрегі мүштігерліген. Менің көңіл таңғы ысық,
хақхыҙ елдән ул сайпыла, бер үк нахаҡ һүҙҙәр әйтмә, сәселмәһен йән тамсылай. Минең күңел таңғы ысыҡ, таң сафлығы бик тиҙ кибә, һуңлай күрмә, юғалырмын, ҡояш баҡһа күңелемә. Әй бер Раббым, бир чыдыға, иңнәремдә үз язмышым, ҡайшаҡларҙа тын өзә, ҡайшағында балҡыш төҫлө, ғыр төҫләрен төҙә. Күз алдыма баса таулар, ҡапылдан хикмәт табам, фикерләрне уйға саплап, мәғнә иә, уй ҡабам. Тау иңендә тиҙе ҡат күк, зир суларны тау саҡлый, өнсөз тора мәғрур ҡая, жирнең ҡаҡларын ҡаҡуй. Әй бер Раббым, бир чыдыға, тау үрнәгенә китим, нәфес ҡулы итмә бер үк, илемә хизмәт итим. Элделәр келәткә йозоҡ, бер путлысын, иң зурын. Исәптеләр, пусты ныҡтыр, бик яуаплы бу урын. Синең ҡулға тапшырабыз, зур байлыҡ уяу саҡла, бурларны яҡын жибәрмә, ышанышларны аҡла. Керфек тә ҡаҡмай көн-төн, ҡапҡаны саҡлы йозоҡ. Бурлар читтәнерәк үтә, туҡталып тормай ұзаҡ. Йозаҡҡа сәләм бирәләр, көлөп ара китәләр. Таҡтасы ширкләтне арт яғыннан сүтәләр. Ұзаҡҡа бармады бу эш, келәт тә юҡ, байлыҡ та. Зур дип бағаланған байлыҡ, булмады бер айлыҡ та. Ике бағана бер ҡапҡа ҡалды ҡырҙа сирәйеп. Ҡорсағын кейереп йозоҡ, пуста тора ирәйеп. Халыҡ мәнфәғәтен шулай яҡлаусылар бар әле. Урланып бөткән байлыҡны саҡлаусылар бар әле. Бүгенгә ойошманың пландары ҙур. Әле ошо көндә Габдинова Рима Рашитовна тигән беҙҙең шағирәбеҙ китап әҙерләп типографияға бирҙе. Оҙаҡламайынса ул аның китабы сығарға та тейеш. Әлеге көндә беҙ үҙебеҙ әҙерләйбеҙ китап справочник ойошма тураһында инде. Унда беҙҙең яҙыусылар ойошмаһы 1996 йылда оештырылды бит инде. Менә бүгенге көнгә тикле шул 96 йылдан алып нисә кеше ағза булып торған, шуларның барыһында бит бул справочникка индерәбез фотолары менән, биографик данныйлары менән. Ну уларның байтақтары инде бүгенге көндә бидең арала юк. Кайнаһы вафат булган, кайнаһы кайһылары ситкә яшәргә киткәндәр. Без барыбер ағза булып торгас, уларның барында индерәбез, бүтәһе бул справочникка 54 ағза индерелә. Шулай итеп, Гөлөрдәү Яҙыусылар Ойошмаһында ысын мәғәнәһендә энтузиастар эшләүен күрҙек. Үҙҙәренең ижади эштәре менән ҡәләм оҫталары туған телдәрҙе, милли әҙәбиәтте һаҡлау өҫтөндә ҙур эш башҡара. Шуға ойошма ағзаларына уларҙың ижади эштәрендә тик уңыштар теләй килә.